Қазақстанда жаз басталмай жатып 27 орман өрті тіркелді. Төтеншеліктер су тасқынының салдарын жоюмен қатар, қызыл жалынның алдын алу шараларын жасап жатыр екен. Алайда бүгін үкімет басшысы Олжас Бектенов өрттен қорғау жұмыстарын сынға алды. Енді тілсіз жауды жедел анықтау үшін жаңа технология қолданылмақ екен. Мұндай жүйе 600 мың гектар жерде ғана орнатылыпты. Ол қалған өңірлерге қашан жетпек? Жалпы өртке дайындық қандай? Өмір Серікбекұлы түсіндіреді. Биыл өрттің алдын алу шаралары ерте бастан қолға алынып, үкімет қабырғасында дайындықтар пысықталып жатыр. Экология министрі Ерлан Нысанбаевтың сөзіне сенсек, орман шаруашылығын материалдық-техникалық жарақтандыруға бұрын соңды бөлінбеген қаражат бөлініпті. Мәселен, былтыр 9 миллиард теңгеге 25 өрт сөндіру автокөлігі, 51 шағын өрт сөндіру кешені, 154 трактор сынды техникалар сатып алынған. Ағымдағы жылы кешенді жоспар аясында материалдық техникалық жарақтандыру жұмыстары жалғасуда. Бұл мақсаттарға жергілікті бюджеттен 3,8 миллиард теңге, министрліктің табиғатты қорғау мекемелері үшін 15,4 миллиард теңге бөлінді. Министрдің сөзінше, орман өртін жедел анықтау жүйесі елде жеткіліксіз. Тың технологиямен жұмыс істейтін жабдық шамамен 600 мың гектар орманды алқаптарға орнатылған. Енді оның санын көбейту көзделіп отыр екен. Бірақ биыл емес дейді министр. Оның өзіндік себебі бар екен. Биыл жылға қаражат бөлуге жалпы заявка тапсырдық, бірақ өкінішке орай келесі жылға беретін боп шешілді. Енді құдай сақтасын, биыл бар күшті салып, Семей, сонда жазық өңірлердегі өрт болдырмауға жалпы ЧСП-пен бірігіп көптеген іс-шараларды қарастырып қойдық. Соның нәтижесі бізді осы биыл орман өрті алқаптарын көбейтпей аман алып қаламыз деген жалпы сенімдемін. Өз кезегінде премьер-министр Олжас Бектенов елде орман өрті жиі тіркелетінін тілге тиек етті. Ол экология министрі Ерлан Нысанбаев айтқан құрылғылардың санын көбейту бастамасын қолдады. Биылдың өзінде 30-ға жуық орман өрті тіркелді. Осыған байланысты өңір әкімдері аталған бағыттағы жұмысты күшейтіп, барлық проблемалық мәселелерді жеке бақылауға алу қажет. Бүгінгі таңда мемлекеттік орман қорының 2% ғана орман өртін ерте анықтау жүйесімен қамтылған. Қанат Алдабергенұлы осы жүйені енгізу мәселесін бақылауға алыңыз. Бұдан бөлек премьер-министр Ақтөбе, Павлодар, Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарының ауылдарындағы аумақтар әлі күнге дейін қураған шөп пен қоқыстардан тазартылмағанын айтты. Оның үстіне экология министрлігі осы уақытқа дейін Қазавиа орман қорғау мекемесінің 12 бөлімшесінде тікұшақтар кезекшілігін реттемегенін сынап, бұл жұмысты жеделдетуді тапсырды. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.